Дариға Бадықова мен Олжас Абай жасырын түрде Дубайда некелерін қиыпты деген қауесет тағы да желіде есті. Бұнымен Дариға Бадықова өзінің бірінші күйеуін 17 жыл бойы бір отбасы болған күйеуін не үшін тастап кеткенін видео сонда айтатын боламын. Олжас деген керемет адам екен, ондай екен, мынандай екен, оған көмектесейік. Біз мына өнерде пиарный ходты дұрыс пайдаланайық, оны емдетейік та. Қазір мен қаншама адаммен, партнерлармен, актерлармен партнер болдым. Енді маған осы Олжаспен болсақ, бізде мүлдем танымалдылық, өзіміздің мына армандаған ойымызға жетеміз. Сенің атынан жаңағы кино студияны сенің атынан ИП ашамыз да, солай жасаймыз. Олжасты емдейік деп, бірақ бір ерекше бір сондай бір немен не қылды да, қызық көрінді маған. Жарайды, тек сені бір қызғанып неғып бара жатқан емес, просто отбасым, сен что-то не көңілің кетіп қалды ма дедім. Екі адам бір-бірін түсініспей бастағанда. Не үшін түсініспейді? Қалайша түсініспейді? Енді ол себептер әрқалай ғой. Әркім отбасы әрқалай, ситуация әрқалай. Кімге түсуге кетеді? Мен өзіміздің елде, мен де басқа мемлекетке кетемін деген сияқты, жаңағы жұмыс барысымен деген сияқты. Сол уақытта, сол кинодан кейін бір нәрсені сезе бастадым. Бірақ білдіртпедім. Деп ананы айтады, мынаны айтады. Келді де, ойбай, Олжас. Өтірік дым білмесінің рөлін ойнап, көрейінші деп жүрдім. Келісу деген жоқ ондай менде. Айтады ғой, наберегу келісіп алыңдар басында, ертең күн андай болмасын деген сияқты. Ондай талқылап отырмайым мен. Тапсам өзім үшін. Мен ондай талқылап отырмайым, мен таптым ба? Ол деген менің өзімнің бар ғой, ішіп жеуім, баратын қонағым, той томалақтан артылмайды. Мен деген бір күреп тауып атқан жоқпын ғой құрсын. Мен бір кәдімгідей анау краннан су келгендей сөйтіп құйылып атқан бизнесім де жоқ қой. Бір күні киноның түсірілімі басталды. Сон барсам, Олжас мені теріс айланып қашып жүрді. Бәрін біліп жүрмін ғой, бәрін біліп жүрмін. Просто мен пысықпын, болды. Мен ол көрермен қалай түсінеді, ол мынау деген өзі мақтап отыр деген ой болуы мүмкін. Мен етім тірі болды, мен өлмеймін әйтеуір. Әйтеуір сүйреп алып шығуым керек деген ой.